Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бауырлар. Принтбар сайтында сіз көптеген түрлі дизайнда киімдер табаласыздар. Соның ішінде маска, футболка, худи, пледі, шарф, поло, шортайлар, спорт киімдерін, спорт шалбарларын, бомберлар, қысқы киім, жазғы киім, легенсы, шапка, майка, купальник, сувенирлер, футбольный формаларға, жалауларға тапсырыс бере аласыз. Кішкентай сәби балдарға дейін киімдер бар. Өте керемет, 80%-ға дейін акциялар болып тұрады. Бағалары теңгемен көрсетілген. Принт бар, әрі керемет сыйлықтар беріп тұрады. Сіз өзіңізге міндетті түрде ұнаған киіміңізді табасыз. Әр киім өте ерекше дизайнда. 100 рет жусаңыз да, ол сурет кетпейді. Бокс, Скриптонит, Челси, Манчестер Сити, Арсенал. Қазақстанға арналған неше түрлі киімдер бар. Call of Duty, PUBG, World of Tanks, Free Fire. Неше түрлі футболкалар, шортайлар, шалбарлар бар. Соның ішінде Билли Эйлиш, Майкл Джексон, Игор Крид. Бағалары қол жетінді. 2-де өз атынан тіркелген, тіркелмеген білу үшін жеке сайттан біле аласыздар, немесе Play Market. Play Market-тен өз атынан біле аласыздар, әмелеке аты жөніңіз шығып тұрады. Егер бір қателіктер болса, удостоверение личностьпен регистрация формасын толтырып, Теле2-нің орталығына барып, удостоверение личностьпен өз атыңызға дұрыстап, қате болса дұрыстап тіркеп аласыздар. Немесе осы сайтты тасқармен әзірше олдтит, неге осы алда уақыттарда уақытша кішкене ескі сайт деп тұр, бірақ сонда да предварительная регистрация дейді. Қазір мен кірдім предварительная регистрация. Сонда да сайтты видеоның астына тастамай ақ қояйын, себебі көріп отырсыздар, сайт дұрыс ашылмайды, сондықтан Теле2-нің орталығына барған жөн, яғни бір қателіктер болса, бір әріп қате болса деген сияқты. Бірақ неде болса, сіз өз иініңізді толтырсаңыз, сіздер білесіздер, Теле2-де өз атына қалай тіркеу керек екенін. Сондықтан қате болмайды деп ойлаймын, неде болса. Ал енді қазіргі уақытта 2020-мен кішкене бірінші сайтты өздеріңіз көріп отырсыздар. Кішкене қателік, сондықтан бірінші путь, осы бірінші вариант кішкене ыңғайлы болып тұр. Достар, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және осы видеоға подписка жасауды сұраймын. Міне, сіздерде осылай қызыл болып тұрады. Өтініш, осы видеоны лайкпен және подписка, яғни жазылып мені қуантып қойыңыздаршы. Подписаться етсеңіз, сіз жаңадан видео шыққанын бірінші білесіз. Видеоның соңында алтыл туралы сұрақтарға жауап таба аласыздар.